Сәлеметсіздер ме? Қалайсыздар? Жағдайларыңыз қалай? Корей тілін оқу сіздерге ұнап жатыр ма? 7 күндік курстың почти сіздер бітейін деп қалдыңыздар. Бүгін сіздермен 6-шы күннің сабағын өтетін боламыз. Енді осы корей тілін оқудағы еңбектеріңіз сіздердің ақталсын деген үміттемін. Егер бүгінгі тақырыпты бастайтын болсақ, бүгін біз дайын фразалар жаттайтын боламыз. Неге дайын фразалар жаттау маңызды? Себебі әр тілдің өзінің сөйлеген кезде өздерінің сөйлейтін стильдері болады, мағыналары болады. Тіпті басқа тілді айтпай-ақ, қазақ тілінде де мысалы Шымкентке барсаң басқаша мағынада, бір сөзді басқаша мағынада айтуы мүмкін да, Ақтауға барсаң басқаша айтуы мүмкін деген сияқты. Сол сияқты әр тілдің өзінің сіздер тура аудармасын аударған кезде, ол сөздің аудармасын түсінгеніңізбен, бірақ ол сөйлемнің ішінде қолданған кезде түсінбей қалуларыңыз мүмкін. Сондай жағдайларда көп фразалар тура аударған кезде біртүрлі естілетін, жалпы олай пайдаланбайтын кездер болады. Мағынасы бұзылуы мүмкін, аудармасы дұрыс болмауы мүмкін. Тура аударған кезде басқаша мағынасын беруі мүмкін. Сондықтан бұндай дайын фразалар жаттау маңызды. Мысалы, кәрістерден егер сіздің көңіл күйіңіз түсіп тұратын болса, жалпы бізде орыстарда, қазақтарда көңіл күйім жоқ деп айта аламыз, иә? Көңіл күйім жоқ, мен сенімен сөйлескім келіп тұрған жоқ, көңіл күйім жоқ, кешір деген сияқты. Бірақ кәрістерде көңіл күйі жоқ деген сөз қолданбайды. Оларда айтады, мысалы, адамда әрқашан көңіл күй бар. Бірақ ол жақсы болуы мүмкін, немесе жаман болуы мүмкін. Яғни көңіл күйім жоқ деген ол как будто бір органым жоқ деген, мысалы, жүрегім жоқ деген сияқты естіледі да. Сондықтан мысалы егер сіздің көңіл күйіңіз жоқ түсіп тұратын болса, онда корей тілінде 기분이 안 좋아요, 기분이 별로예요 деп айтасыздар. Яғни 기분이 없어요 деп емес, жоқ деп айта алмайсыздар. Енді мысалы бұл бірінші себеп. Екінші себеп, біздің тілімізде жоқ фразалар болуы мүмкін. Мысалы, бір сыйлық берген кезде, біреуді қуантқан кезде бізде бір нәрсені алып жатқан кезде, ой, рахмет, жаным, сол күшті болды ғой, рахмет саған деп айтамыз ғой. Ал кәрістерде просто рахмет айту, болады, камсағамнида деп айтуға, бірақ оларда көбінесе прям одан сайын қуанышын білдіру үшін чаль сілке요, 고마워요, чаль сілке요 деп айтады. Яғни сен берген затты обязательно қолданатын боламын. Яғни шкафымда шаң сөйтіп тұрмайды. Мен обязательно оны жақсылап қолданатын боламын. Саған рахмет осындай сыйлық берген үшін деген сияқты. Чаль сілке요, яғни жақсы қолданатын боламын деген. Яғни бізде көріңіздерші, сыйлық берген кезде жақсы қолданатын боламын деп біреу айтады ма? Бізде көбінесе рахмет деп айтады. Ал кәрістерде чаль сілке요 дегенді көп қолданады. Және де кейбір мысалы жағдайлар болуы мүмкін. Бірден андай ойланбай айта салатын фразалар дайын сізге керек, құтқаратын. Мысалы, біреу айтады, кеше менің бір туысқаным машинасын соғып алыпты деген кезде, сіз так не айтамын, білейін деп тұрғанда, не айтамын деген сияқты ойланбай ақ, 그래요? 그렇군요 деп кішкене поддержка берсеңіз болады да, сөзіңіз арқылы. Яғни осындай сияқты ситуацияларда құтқаратын фразалар жаттап алсаңыз жақсы болады. Енді мен сіздерге бүгін базалық фразаларды айтып өтемін. Олар әрқашан білу керексіздер бұларды, және де бұл фразаларды негізі кәрісше оқыған адам, кәрістердің барлығы білу керек деп ойлаймын. Бірінші ол сәлеметсіз бе дегеннен бастаймыз. Әрине, өзіңізді таныстыратын болсаңыз да, бір жерге кірсеңіз де, әрине сіз өзіңіз аман саулық сұрап кіресіз. 안녕하세요, 안녕하세요, сәлеметсіз бе. Енді мына жерде екінші бар, сау болыңыз деген. 안녕히 계세요, 안녕히 계세요. Яғни бұл деген сөз сау болыңыз деген сөз, бірақ сіз кетіп бара жатсыз да, бір мысалы мұғалім. Сіз студент кетіп бара жатыр, нені тастап, бөлмені, классты тастап кетіп бара жатыр, үйіне қайтып жатыр, сабақ бітті. Ал мұғалім қалып бара жатыр. Сіз студент болсаңыз, мұғалімге 안녕히 계세요, яғни жақсы қалыңыз деген сөз да негізі. Жалпы сау болыңыз деп тұрсыз, бірақ жақсы қалыңыз деген мағынада. Ал енді осы сау болыңызды мұғалім студентке не деп айтатын болса, яғни мұғалім қалып тұр, студент кетіп бара жатыр. Оған 안녕히 가세요, яғни жақсы барыңыз, жақсы кетіңіз, или кетіңіз дегенде ақ жол деген ғой. Енді мысалы біреу кетіп бара жатыр, сіз қалып бара жатсаңыз, оған 안녕히 가세요, яғни ақ жол, жолың болсын, сау бол деген сияқты. Төртінші, 감사합니다, немесе басқаша түрі 고마워요, яғни ол рахмет деген мағынаны білдіреді. Бесінші, ол керек фраза, ол 죄송합니다 или 미안해요, кешіріңіз. Енді мысалы біреудің байқамай автобуста аяғын басып кетсеңіз, немесе енді болады ғой, бір байқамай жасап қалатын сондай
кешірім сұрайтын кездер, сол кезде кешіріңіз деген кезде 죄송합니다 немесе 미안해요. Енді тамаққа осы фразалар жаттаған кезде мен әдейі тақырыптарға бөліп қойдым, сіздер шатаспас үшін. Яғни тағамға келген кезде осы фразалар өте керек болады деп ойлаймын. Бірінші ол 맛있어요, яғни дәмді деген мағынаны білдіреді. Екінші ол 잘 먹을게요, қуана-қуана жеймін. Яғни мысалы сізге бір кісі тамақ алып беріп тұрса, немесе тамақ жасап дайындап берсе, онда ой рахмет дәмді болыпты дегеннен қарағанда мысалы 맛있어요, 잘 먹을게요 дейтін болсаңыз, онда оған приятно болады. Яғни о прям рахаттанып қуанып тұрып жейтін болдым ғой, рахмет дәмді болыпты деген сияқты. Мысалы сізге рахмет дәмді деп жеп отырса біртүрлі ғой. Ал сіз мысалы тамақ жасап кешке дейін дайындалдыңыз, күйеуіңіз келіп 잘 먹을게요, рахмет деп жақсылап жейтін боламын қуана-қуана дейтін болса, ол сізге приятно болады. Сол үшін осындай Кореяда фраза бар. Үшінші ол то десе요, яғни бұны обычно тамақты беріп отырған немесе хозяйкалар, жалпы сол үйдің иесі айтады, яғни қонақтарға айтасыздар. Бізде айтады ғой қазақтар, алып отырсаңыздаршы, тамақ алып отырсаңыздаршы деген сияқты. Сондай фраза ол корейшеде то десе요. Ал егер сіз мысалы қонақ болып барсаңыз, тағы добавка сұрағыңыз келетін болса, онда то 주세요, то 주세요, тағы салып беріңізші деген. Бесінші ол жаңағы енді тамақты сипаттауға арналған фраза, яғни 매워요. Мысалы сіз Кореяға келдіңіз, аш тамақ жей алмайсыз, сонда 매워요, 먹지 못해요 деген сияқты, яғни тамақты жей алмаймын, ащы екен деген сияқты. Немесе ащы екен деген, немесе тұзды дегенді айтқыңыз келетін болса, чайо, чайо. Сосын жетінші фраза бұл қазақтарға особенно керек фраза деп айтамын, себебі Кореяда жалпы свинина бар ғой, шошқаның, доңыздың бетін көп қосады. Почти 80% тамақтарына қосады. Сондықтан сіз бір тамақ заказ беріп жатсаңыз, мысалы кимпап, суши заказ беріп жатқан кезде 돼지고기를 베고 주세요 десеңіз, яғни свинина, жаңағы бекон, шошқаның етін алып тастап беріңізші деген сөз да. Пего 주세요. Мысалы сізге бір нәрсеге аллергияңыз бар, мысалы білмеймін, авокадоға аллергияңыз бар. Онда айтасыз, мысалы бір сэндвич ба бір нәрсе заказ беріп жатсаңыз, онда авокадо를 пего 주세요. Яғни авокадоны алып беріңіз. Тағы аллергияңыз не? Цитрусқа мысалы, лимонға, лимон пего 주세요. Яғни сол білетін жаңағы аллергияңыз бар, или ұнатпайтын, или мысалы менің жағдайымда, мысалы енді біз мұсылман болғасын шошқа етін жемейміз ғой. Всегда айтамын, любой жерде 돼지고기 пего 주세요. яғни или 햄을 пего 주세요. или бейкон, кейбір сэндвичтарға бейкон қосады ғой. Соны пего 주세요 деп айтасыздар. Кореяға келетін болсаңыздар, осы фразаға қатты керек болады, особенно мұсылмандарға. Енді сегізінші ең керек фраза ол 얼마예요? 얼마예요? яғни қанша тұрады? Мысалы кез келген жерге, магазинге, дүкенге, киім алатын жер, азық-түлік алатын жерге, тамақ алатын жерге мысалы барсаңыздар да қанша тұрады деп сұрайсыздар бағасын. Сол кезде 얼마예요? Енді келесі бізде фразалар, олар шопингке байланысты фразалар. Енді шопингке байланысты фразада әрине бірінші ол бар ма деген сұрақ, яғни бір нәрсе, білмеймін, туфли немесе киім или мынандай размер деген сияқты сол нәрсені мына жерге қоясыздар, үш нүктенің орнына 있어요, 있어요, яғни сұрақ белгі 있어요, тонус кішкене жоғарылатасыз, сол кезде сұрақ болады. Екінші, 이게 뭐예요? 이게 뭐예요? бұл мынау не деген сұрақ. Үшінші, 이거 얼마예요? 이거 얼마예요? мынау қанша тұрады? Мысалы, сіз бір шалбарды немесе бір затты көрсетіп, мына ұстап тұрып, мысалы, 이거 얼마예요? 이거 얼마예요? деп көрсетсеңіз, сонда сізге жаңа тілді жақсы білмейтін болсаңыз, калькуляторға санын жазып береді, немесе жаңағы ценнигін көрсетеді. Сосын егер де жаңағындай, мысалы, шопингке косметика алуға барсаңыз, 이거 하나 주세요? Мына жерде сұрақ белгі емес, негізі 이거 하나 주세요. яғни мысалы сатып алғыңыз келіп, мысалы бір помада ұнап қалды сізге, цвет, сіз айтасыз 이거 하나 주세요. яғни біреуін беріңізші деген сөз. Олар сізге коробкада новойын әкеліп береді. Одан кейін обязательно керек нәрсе ол 입어봐도 돼요? 입어봐도 돼요? яғни киіп көрсем бола ма деген. Бұл фразаны жаттап алыңыздар, себебі
көп магазиндерде, Кореяның көп магазиндерінде үстіңгі мынандай киімдерді киіп көруге болмайды. Особенно женский магазиндерде. Өйткені бізде неге қыздар боянып жүреді. И мынандай ақ футболкаларды олар киіп көрген кезде мына жерлеріне тональный болсын, помада или көзге жағатын тушь солар жағылып қалады дейді да. Сонымен заңмен олар жазып қойған. Көп магазиндердің есіктерінде жазып қояды, немесе өздері ескертеді. Үстіңгі киімдерді киюге болмайды, немесе ақ киімдерді киюге болмайды деген сияқты. Или вообще киіп көруге, ешқандай киім киіп көруге болмайды, бәрі бірдей размерде, тек сатып алу керек деген сияқты магазиндер болады. Сол үшін обязательно примеркаға кірмей тұрып сұрайсыздар, киімді апарасыздар. Мысалы киімді ұнаған нәрсеңізді аласыздар, ибо бадо деyo, ибо падо деyo деп сұраңыздар. Өйткені егер де ол болмайтын зат болып қалса, и ана адам байқамай сіз жаңағы примеркаға кіріп кетіп оны киіп алсаңыз, сізге ұнамаса да сатып ал деп айтуы мүмкін. Себебі бұл магазинде ондай нәрсені киіп көруге болмайтын сондай заң. Киіп көрсеңіз, значит сразу сатып алыңыз деген сияқты қылып сізге міндеттеуі мүмкін. Сол үшін абай болыңыздар. Енді келесі керекті фраза ол M size 있어요. Мысалы, мен өзім M размерін киетін болған M деп жаздым. Енді өзіңіздің размерді S болуы мүмкін, L болуы мүмкін, XL болуы мүмкін. Сол размердің айтасыз. Мысалы, S па, S па? S size 있어요. яғни осы размер бар ма? S size бар ма? M размер бар ма? L размер бар ма? деген сияқты. Мысалы, көресіз, бір киімнің S тұр, осының үлкендеу размер бар, или M бар ма, L бар ма деген сияқты сұраған кезде осы ТТТ size 있어요. яғни осындай ТТТ размер бар ма деген сияқты. Жетінші керек фраза ол 깎아주세요. 깎아주세요. ол деген сөз бізде айтады, түсіңізші, мен бағасына түсіңізші деп айтады. Сол сияқты скидка беріңізші деген мағынадағы сөз, шопингке қажетті. Енді келесі бізде келесі керекті фраза ол аэропортқа қатысты. Себебі әрине бәріміз аэропортты көп қолданамыз, басқа елге бару үшін, даже Кореяға келу үшін де аэропортты қолданатын боламыз. Сол жердегі қолданатын сөздерді айтатын болсақ, бірінші 환전 어디서 해요? 환전 어디서 해요? Ақшаны қай жерден ауыстырып алсам болады? Яғни валюта бар ғой. Мысалы, сізде қолыңызда доллар тұратын болса, оны корейский вон, Кореяда вон жаратады. Соған ауыстыру үшін қай жерден ауыстырсам болады дейсіздер. Екінші, ТТТ 어디서 살 수 있어요? ТТТ 어디서 살 수 있어요? яғни мына жерде бір сөз білмеймін. Қай жерден сатып алуға болады? Яғни мысалы сіз кофе ішіңізге бір копи, мысалы копиді қоясыз да. Копи 어디서 살 수 있어요? Немесе мысалы билет сізге мысалы инчонға келдіңіз, сізге мысалы басқа қалаға, Сеулға бару керек. Онда Соул тикет или Босо тикет, мысалы автобусқа да, Босо тикет을 어디서 살 수 있어요 деген сияқты мына жерге өзіңізге керек затты атын, зат есімді қойып, 어디서 살 수 있어요, қай жерден сатып алуға болады деген сияқты сұрақ қойсаңыз болады. содан кейін 얼마나 지연됐어요? 얼마나 지연됐어요? бұл сөзді, бұл фразаны қосқан себебім көбінесе самолеттарда жаңағындай задержка болады ғой, соны қанша уақытқа ұстап жатыр деген сияқты сұрау үшін 얼마나 지연됐어요? келесі фраза ол аэропортта керекті төртінші 몇 번 게이트예요? 몇 번 게이트예요? қай гейт, яғни сіз ұшатын гейтіңізді сұрайтын болсаңыз, қай гейт деп сұрайсыз. Бесінші 리무진 버스 어디서 타요? 리무진 버스 어디서 타요? Лимузин деген Кореядағы біздің түсініктегі лимузин емес. Сразу айта салайын. Бізде лимузин деген кәдімгі ана свадебный бір нәрселер болған кезде лимузинге отырады ғой. Бұл жақта лимузин деген қалааралық автобустар бар ғой. Мысалы бізде Шымкенттен Алматыға, Алматыдан Астанаға деген автобустар, сондай сияқты қалааралық автобустарды бұл жақта лимузин деп атайды. Яғни мысалы сіз Инчон аэропорттан түстіңіз, сізге Сеулға бару керек, онда қалааралық сондай автобусты лимузин болса 어디서 타요 деп сұрайсыз. Қалаға дейінгі автобуста қайдан отырады? алтыншы фраза Тим 어디서 찾아요? Тим 어디서 찾아요? яғни бұл жерде тим деген біз зат, яғни багажымыз. Багажды қай жерден алады дегенді осылай сұрайсыз. Жетінші Тим이 안 나왔어요. Тим이 안 나왔어요. яғни менің чемоданым шықпады. Келесі, егер де бір ситуациялар болып қалады ғой, жаман, ыңғайсыз, сол кезде негативный ситуациялар болып қалған кезде күтпеген жағдайлар осы сөздер қолданасыз. 저기요, кешіріңіз, мысалы бір адамдар кетіп барады, 저기요 деп жаңағындай адам шақырған кезде осыны қолданасыз. Екінші, 도와주세요, яғни көмектесіңізші деген. Үшінші, 119 좀 불러주세요. 119 좀 불러주세요. яғни 119 деген 119 деген сөз. яғни бұл жақта жаңағы скорый помощь, яғни Америкада бар ғой, 991 деген
жалпы тез арада көмектесуге жаңағы скорая помощь деген сияқты сол 119 деген 119 соны жаңағы звондап жіберіңізші, соны хабарласып жіберіңізші деген 119ға хабарласыңыз деген 119 좀 불러주세요. төртінші 한국말 못해요. 한국말 못해요. мысалы бір кәріске не болды саған бір нәрсе деп сұрап жатады, сіз оны түсінбейсіз, жағдайыңызды түсіндіре алмайсыз, сол кезде кәрісше білмеймін деген 한국말 못해요. бесінші 배가 아파요. ішім ауырып тұр, яғни мысалы көп аурулардың жаңағы іш ауыратын, көп жиі кездесетін аурулардың бірі 배가 아파, ішім ауырып тұр деген сияқты. алтыншы 다쳤어요, яғни сізге не болды деп сұрап жатса, сіз құлап қалдым деп айтатын болсаңыз 다쳤어요. одан кейін жеті камера 도둑 맞았어요. камера 도둑 맞았어요. яғни мысалы сіздің телефоныңызды или мысалы камераңызды біреу ұрлап кетсе, онда соны сөйтіп түсіндіріп айту үшін камера 도둑 맞았어요. 사기 당했어요. 사기 당했어요. яғни алаяққа алданып қалдым. тоғызыншы фраза 가방 잃어버렸어요. 가방 잃어버렸어요. яғни сөмкемді жоғалтып алдым деген сөз. Бүгін барлықтарыңызға жарайсыздар деп айтқым келеді. Бүгінгі сабақ, яғни бүкіл тақырыптарға бөліп қойғандықтан түсінікті болды деп ойлаймын. Бүгінгі тапсырма сол берілген жаңағы сабақтағы фразаларды жаттау болып табылады. Күнге дейін жетіп, сабақты оқып, еңбектеніп, тапсырмаларды орындап жатқан жандарға барлықтарыңызға алғыс айтамын. Сау болыңыздар.